қоршап қоюға шариғат рұқсат етеді. Ал енді қабірдің басына зәулім ғимарат салуды шариғат құптамайды. Рұқсат етілетін жерлері болады. Мысалы үшін Ибн Абидин Раддул Мұхтар деген кітабында жазады. Қоғамға еңбегі сіңген үлкен ғалым сондай елге жаңағы өзінің қайраткерлігіменен танымал болған ел басқарған адамдарға, ғалымдарға арнайы жаңағы басына күмбездеп не тұрғызса болады деген сөзді айтқан, рұқсат етіледі деп. Бұл бірақ арнайы рұқсат, арнайы ғана адамдарға, топтарға, тұлғаларға ғана рұқсат етіледі. Ал енді жалпы қабірдің басын тұрғызудың әдебі ол жаңағы мал баспайтындай адамдар қабір екен, қабірдің басына үйілген топырағы жермен жексен адамдар қабір екенін білмей басып кетпес үшін басын қоршап қойса рұқсат етіледі. Енді қазақ қоғамында кең таралған төрт құлақ тамдар бар, иә, қабірдің басына тұрғызған ғимараттар бар. Олар мысалы үшін көкіректің тұсына дейін ғана көтеріп қойса, бұл ең құптарлық жағдай. Ал енді мынау біздің қазақ даласында мысалы үшін сапар шексе көреміз, күмбезді тамдар бар, бейіттер бар, әсіресе мысалы үшін алыстан жаңа көрінетін бейіттеу жерде олардың өзінің бірнеше мақсаттары бар салынған. Оның жаңағы саяси мақсаты бар, рухани мақсаты бар, әлеуметтік маңызы бар. Атап айтатын болсам, мысалы үшін кезінде қазақ көшпелі жұрт болды, кезінде қазақ атпенен, керуенмен жүретін болды, осындай жоқ іздеп жүретін болды. Сол кезде жаңағы әлеуметтік жағдайы оны мына табиғаттың қасан күндері, жаңағы жаңбыр, қарлы күндері сол бейіттерді адамдар паналап, жолаушылар немесе жоқ іздегендер паналап, сол жерде жаңағы фатихасын оқып, Құранын бағыштап, жаңағыны паналап, паналайтын болған. Әрі адамдарға пайдасы бар, әрі жаңағы қабірдің иесіне адамдар жаңағы дұға жасап, сауабын бағыштайтын. Екінші жағдайы, саяси жағдайы, біз ру тайпалар болып өмір сүрдік қой. Әр рудың өзін еншілеп алған аймақтары бар, жердің телімдері бар, осы жердің шекараларына тұрғызған. Тағы бір жаңағы рухани жағдайы, рухани маңыздылығы, адамдар осы бейітті көрген кезде соған ат басын тіреп, арнайы Құран бағыштап, дұға жасап, осындай сауапқа кенелу үшін осындай нені күмбезді нелер тұрғызған. Оның өзінің жөні бөлек. Ал енді қазіргі күнде оған мұқтаждық жоқ қой. Осы соны ескере келе қазіргі күні қабірдің басына зәулім ғимарат салып, сарапқа жол бермеген.